Аружан туған күнін достармен бірге пицца жеп атап өткісі келеді. Қолдарында бар 9000 теңгеге әр қорап пицца алды. Пиццаның әр қорабы 2250 теңге тұрады. Осы жағдайға сәйкес келетін теңдеуді таңдаңыз. Барлығы оларда 9000 теңге бар. Оның ішінде әр қорап сатып алады. Әр қорап 2250 теңге тұрады. Барлығы бізде 9000 теңгеге пицца алынды. Оның бір дана пиццасы, бір қорабы 2250 теңге тұрады. Сонда біз барлығын бір дана пицца қорабына бөлетін болсақ, бізде қанша дана қорап пиццасының саны шығады, яғни R. Мұндағы 9000 теңге бізде барлығы дедік. Барлығы 9000 теңге. 2250 бір қорап пицца. 2250 теңге. Жақсы, ол бізде бар екен. Ал енді мына екіншісіне қарайық. R тең 9000-ді 2250-ге көбейту. Мұнда бізде дайын дана R деп тұрғаны дана қорап пицца қанша данасы екен. Ол бізде дайын күйінде біз формуласын шығардық. Сондықтан мынау бізде болмайды. Қате. Келесі. 9000 көбейтілген R тең 2250. Мұнда барлығын табу үшін біз екі жағында R-ға бөліп жіберейік. Сонда мұнда R-міз қысқарақтағы 9000 барлығы тең 2250 бөлінген R. Яғни пиццаның барлық құны бір пиццаның пицца қорабының санына бөлінісіне тең ба? Жоқ. Онда біз мына формуламызды басқаша түрлендірейік. Барлығына 9000 теңге жұмсалған болса, әрбір қорап пиццаның құнын 2250 теңгені пицца данасына, яғни R-ға көбейтуіміз қажет болады. Пропорция әдісімен көбейте салайық. Сонда барлығы бізде 9000 теңге тең 2250-ді R-ға көбейтеміз. Ал мұнда бізде бөлініп тұр. Сондықтан бұл да бізде қате екен. Яғни бұл есептің жауабы бірінші формуламыз. Келесі мысалды қарастырайық. Халел Мырзаның сыныбы мектепте жиналатын қайырымдылық қорына қаражат жинау үшін кәмпит сатады. Сыныптың мақсаты С дана кәмпит қораптарын сату арқылы 5500 теңге жинау. Олар сататын әрбір қорап 275 теңге тұрады. Оқушылар қанша қорап кәмпит сату керектігін анықтайтын теңдеу құрыңыз дейді. Мұнда бізде С дана 5500 теңге жинау керек, және әр қорабымыз бізде 275 теңге тұрады екен. Барлығына бізге 5500 теңге жинау қажет. Әрбір қорамыз 275 теңге тұратын болса, біз оны бөлейік. Сонда барлық жинайтын қаражаттың әрбір қорабы 275 теңге тұратынына бөлетін болсақ, бізде дана шығады. Қанша дана кәмпит қорабы жинау қажет? Тең болады С. Немесе басқаша былай есептеп көрейік. Бір қорап кәмпитіміз 275 теңгені қанша дана сату керектігіне, яғни С-ға көбейтетін болсақ, бізде жинау керек ақша шығады. Барлығына 5500 теңге. Мұндағы 275-ті С-ға көбейтсек, жиналатын қаражат. Сонда мына екеуі бізде бірдей болып тұр. Екі формуламыз өзара тең. Және біз есебімізді аяқтадық.